Эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Алматыдағы Талғар трассасында атты адамды көлік қақты. Ауыр жарақат салдарынан жылқы үстіндегі азамат пен көлік жүргізушісі қайтыс болды. Куәгерлердің айтуынша жол талғамайтын автомобиль жүргізушісі кенеттен жолға шыға келген ат үстіндегі адамды байқамай қалғандықтан бұрылып үлгермеген. Оқиғаның мән-жайын жол сақшылары анықтап жатыр. Ауарайының күрт бұзылып, қалың қар түсуіне байланысты Шығыс Қазақстан облысында қос бағыттағы жолдар жабылды. Бұқтырма елді мекенінің тұсында жолаушылар автобусы тайғанап жолдан шығып кеткен. Зардап шеккендер жоқ. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша Өскемен Риддер және Өскемен Алтай Қатонқарағай бағыты бойынша жүк және қоғамдық көліктер қозғалысына шектеу қойылған. Көкшетауда қыста қар тазалайтын коммуналдық мекемелердің техникалары ескіре бастаған, әрі жұмысшылар жетіспейді. Қаланы қардан тазартатын екі кәсіпорынның еңірісі жылда 20 шақты арнайы техника, 10 жүк көлігі мен 5-6 трактор бөледі. Бұл орам бірнеше жылдан бері өзгерген емес, ал шаһар ұлғайып келеді. Мамандардың айтуынша, техникаларды соңғы жаңарту жұмыстары осыдан 5 жыл бұрын жүргізілген. Найдем выход из положения. Тығырықтан шығатын жол табамыз. Не де болса, әкімдік берген жоспар толық орындаймыз. Негізі жылда осылай жұмыс істейміз. Сондықтан бұл қысты да абыроймен өткіземіз деп ойлаймын. Бірақ техникаларда жаңарту әзірге жоспарда жоқ. Оған шамамыз келмей тұр. Ал жұмысшылардың неге келмейтіні белгісіз. Хабарлама беріп жатырмыз. Жалақылары болса тұрақты. Жаханнан бірер ақпар. Гонконгта үкіметке қарсы ереуіл қақтығыс құласты. Бұл жолы рұқсат етілмеген митингке 10 мыңнан астам азамат шыққан. Наразы халықты тарқату үшін тәртіп сақшылары көз жасаурататын газ қолданып, көк түсті су шашқан. Ереуілшілер жол қозғалысына кедергі келтіріп, метро станцияларын қиратты. Вандализм әрекеттері де тіркелген. Бұған дейін акцияға қатысушылар полиция учаскелеріне жарылғыш заттар лақтырған. Айта кетейік, Гонконгтағы жағдай маусым айында басталды. Ел тұрғындары алғашында биліктің қылмыскерлерді Қытайға экстрадициялау шешіміне қарсы шыққан болатын. Бүгінде олар Гонконг әкімшілігінің басшысы Кэрри Ламның отставкаға кетуін талап етіп отыр. Сондай-ақ, бейбіт халыққа күш қолданған полиция қызметкерлеріне қатысты тергеу жүргізуді сұрауда. Австралия әуе компаниясына тиесілі Боинг Нью-Йорктан Сиднейге дейін үзіліссіз 19 сағат 16 минут ұшты. Ұшақ 16200 шақырымды аялдамасыз рекордты түрде еңсерді. Экипаждан бөлек бортта 50 жолаушы болған. Оларға ыңғайлы болу үшін әуе кемесінің қызметкерлері арнайы мәзір дайындаған. Жүргізілген сынақ қорытындысы бойынша ұзақ рейске арналған арнайы ұшақ құрастыру жоспарланып отыр. Really historic moment. Аустралиялық және әлемдік авиация үшін бұл тарихи сәт. Нью-Йорктан Сиднейге дейін аялдамасыз ұшқан алғашқы коммерциялық компания атандық. Бұл ұзақ қашықтыққа жоспарланған үш рейстің бірі. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданының Шелек ауылында тұратын көп балалы аналар баспаналы болды. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 10 жанұя өз шаңырағына кірсе, жергілікті кәсіпкерлердің демеушілігімен әлеуметтік жағынан аз қамтылған 4 отбасы қоныс тойын атап өтті. Бес баланың анасы Алмагүл Манаппаева ертеректе оңтүстіктен осы өңірге еңбеге түге келіп тұрақтап қалған. 70-ші жылдары салынған ескі үйде өсіп өнген отбасының үй кезегіне тұрғанына 10 жылға жуықтапты. Тағдырдың жазуымен үш баласы жүйке жүйесінің ауруына шалдыққан. Бүгін мұқтаж отбасы демеушінің көмегімен баспаналы болды. 2012 жылдан бастап Еңбекшіқазақ ауданында үйдің кезегінде боламын. Бірақ кезектер өте баяу жылжып жатыр, бұл уақытқа деген үйге қолым жетпеді. Енді Құдай қаласа осы үйге келін түсіріп, немере сүйсем ба деген арманым бар. Жәмила Қадырбектің 6 баласы бар. Туған елге көшіп келгеніне 16 жыл болыпты. Содан бері пәтердің қиындығын көп көрдім, дейді ол. Көп балалы жанұя бақытты отбасы бағдарламасымен 6 бөлмелі үйге қол жеткізді. Бала шағамды бәрі қуанып, жылы үйге, жаңа үйге келгенімізге бәріміз қуанып жатырмыз. Бұндай үйде тұрмадық. Расында квартирамен квартира болып жүрдік. Кешеден бері қатай паравай жаққан еді, ысып паравайдың өзі жейдешең жүріп. Мына балам айтады ғой, қуанып кетті ғой, елбасым ағама рахмет, атама рахмет, осындай үй беріп бізге бір қуаныш сыйлағандарына деп мың-мыңға алғысым. Балалардың күлкісі бүгін бетіне қарасам күлімдеп сондай жақсы болып отыр. Сондықтан осы қамқорлық көбейе берсін. Біз жомарт елміз ғой, елдігімізді көрсеткеніміз жақсы.
Еңбекші Қазақ ауданында 8632 көппалалы ана бар. Үй мәселесімен кезекте тұрған отбасылар саны 162. Келесі жылы ауданда 180 пәтерлі көпқабатты 3 үй салу жоспарланған. Жергілікті билік келер жылы мұқтаж отбасылар баспанамен толық қамтылады деп отыр. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Алматы облысынан. Сырқаттан қалсаңыз, қайда барып қаралған жөн? Өз денсаулығыңызды мемлекеттік ауруханаға сеніп тапсыра аласыз ба, әлде жекеменшік медициналық клиникадан ем алған дұрыс па? Осында сұрақтардың жауабы күні кеше Большая неделя бағдарламасында белгілі болды. Осылайша студияға келген қонақтарға өткір сұрақтарды төтесінен қойған Әлгі Әділева мен Ерлан Игісінов отандық медицинаның әлеуетіне кеңінен тоқталды. Да, он входит в конкретно. Денсаулық сақтау министра Елжан Біртанов өзі тіркелген номері 9-шы аумақтық ауруханадан ем алады. Ол өзі белгілі бір себептерге байланысты студияға келе алмады. Бұл сұрақты алдағы уақытта өзіне де қойсаңыз растап береді. Жалпы медициналық қызметтің сапасын әлеуметтік жобалар бойынша анықтап біліп отырамыз. Ол үшін денсаулық сақтау министрлігінің жүзеге асырылған арнайы жобалары бар. Батыс Қазақстан облысында картоп жинау науқаны толық аяқталды. Өңір шаруалары биыл 4000 гектарға дәнексе қоймаға жиылған жалпы өнім көлемі 70000 тоннаға жуықтады. Бір адамның картопты жылды тұтыну көлемі 90 келінің төмірегінде екенін ескерсек, 640000 халқы бар Орал үшін бұл жеткілікті дейді мамандар. Орташа өнім әр гектарына 170 центнерден келеді. Ал агротехникалық шараларды толық сақтап, жаңа технологияларды қолданған құрылымдар гектарынан 250 центнерге дейін өнім алуда. Субсидия 17 миллион 100 тоннаға үкімет көмектесті, алынды, жақсы семена алынды елейті. Невский сорт енді. Одан басқа да өзіміздің семена алып қалды. Бұл картофель хранилищеде да картопты бәрін толтырдық, 2000 тоннадай картоп жинап алдық. Басқа хранилищеде орталықтағы складта тоже 400 тоннадай бар, 2400 тоннадай. Ну, жайлап сатылып жатыр. Ну, артығы несін халыққа, базарға да шығарып жатыр. Алматыда ерікті жастар форумы өтті. Қазақстан волонтерлар лигасы қоғамдық қоры еріктілер жылы қарсаңында 1500-нан астам волонтердің басын қосып, болашақ жоспарларын нақтылады. Форум аясында еріктілер ұйымының ғаламтордағы сайты таныстырылды. Мемлекет тарапынан қаржыландырылмайтын ұйым ашық жүрек деп аталатын жобаны іске асырады. Бұл жобада волонтерлар әлеуметтік 8 бағыт бойынша көмек көрсетеді. Яғни көп балалы аналар мен жалғыз қалған қарияларға тіпті жануарларға қол ұшын беруге дайынбыз, дейді жас еріктілер. Осыдан 5 жыл бұрын 150 еріктімен өз жұмысын бастаған лигаға бүгінде 5000-нан астам адам мүше. Волонтерлық дегеніміз ол сен келес, міндетті түрде мынандай дүниемен айналысасын деген емес қой. Әркім өзінің жолын табу керек, жүрегіне не жақын. Біреулерге жануарларға қарағанын айт, біреулерге мысалы үлкен кісілерге қарағанын айт, біреулерге осындай үлкен жобаларды ұйымдастырғанын айт. Біздің ең басты мақсатымыз жастар келген кезде біздің ұйымнан өзінің дұрыс бағытын таба білу. Ал Ақтөбеде еріктілер қаланы жасыл желекпен көмкеруді қолға алған. Белсенді жастар шаһардың экологиялық ахуалын оңалтуға үлес қосамыз, дейді. Олардың айтуынша соңғы жылдары құрылысшылар жүздеген тал теректі қиратқан. Осыған орай биылдан бастап белсенді жастар әрбір ағашты қамқорлығына алып, заңсыз кесілуіне қарсы тұрған. Бұған дейін тақырға айналған аудандарға өз қолдарымен көшеттер отырғызуға кірісіпті. Бірнеше күн ішінде 150-ден астам ағаш егілді. Мұнда емен, үйеңкі, шаған, мойын, терекпен қарағандар жеткізілген. Еріктілер бұрын соңды Ақтөбе өңірінде болмаған павловни ағашында отырғызуды жөн көріпті. Тұқымы Түркменстаннан алдырылған бұл өсімдік санаулы жыл ішінде жайқалып тез өседі. Егер жергілікті ауа райына жер сынып кетсе, алдағы уақытта жаппай отырғызамыз, деп отыр. Жасыл желек көп болса, ылғал ұзаққа дейін сақталады, қапырық ыстықта бола бермейді. Ұйтқыған желді де тоқтатады. Қазір жаз мезгілінде жел көтерілсе, топырақтан көзіңді ашу мүмкін емес. Діңгегі дәу ағаштардың барлығы қиратылған. Аптап ыстықта тығылуға көлеңке де таппай қалып жатамыз. Әзірге осы.